Армысыздар, жаңалықтар уақыты, эфирде Мақпала Субайқызы. Елімізде өткен тәулікте ПТР-тест арқылы 776 адамнан коронавирус анықталды. Ең көп дерек тіркелген аймақтар Атырау облысында 132 науқас. Алматы қаласында 85, Павлодар облысында 79 жағдай, ал 1176 адам өткен тәулікте коронавирус инфекциясынан жазылып шыққан. Жалпы Қазақстанда коронавирус инфекциясына жұқтырғандар саны 151727, олардың 139022-сі сауығып шықты делінген COVID-19-дың таралуына жол бермеу жөндегі ведомствоаралық комиссия таратқан ақпаратта. 2020 жылғы пандемия адамзат бастан кешіп отырған соңғы індет емес. Сондықтан әлем елдері денсаулық сақтау жүйесін күшейтіп, жаңа сын-қатерлерге дайын болу керек. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының басшысы Тедрос Гебрейесус осындай мәлімдеме жасаған. Оның айтуынша, бұл тұста адамдар мен жануарлардың өзара әрекеттесуін және ауа райының өзгеруінен туындаған қатерлерді ескеру қажет. Қазіргі кезде әлем бойынша коронавирус 80 миллион астам адам жұқтырған, тек соңғы бір тәулікте 400 мыңнан аса науқас анықталды. Ал өлім саны 1 миллион 700 мыңнан асып кетті. Канадада коронавирустың жаңа штамын жұқтырғаны 2 науқас анықталды. Жергілікті үкімет өкілдерінің мәлімдеуінше, Онтарио провинциясында тұратыны бұл 2 адам соңғы кезде ешқайда саяхаттаған жоқ. Қазір олар карантинге орналастырылды. Жалпы Онтарио өңірі коронавирусты жұқтыру саны бойынша Квебектен кейінгі 2-ші орында тұр. Бұған қатысты аймақта қатаң шектеу шаралары қолға алынды. Бұқаралық шаралар өткізуге және көшеде 10 адамнан асатын топ құруға тыйым салынған. Ұлыбританияда анықталған коронавирустың жаңа штамына байланысты Жапония үкіметі шекараларын жабатын болды. Жаңа ереже ертеңгі күннен бастап күшіне еніп, бір айға жалғасады. Сондай-ақ виза беру де уақытша тоқтатылады. Ал Жапония азаматтарымен тұруға ықтияр хаты бар шетелдіктер елге оралғанда 2 апта бойы карантин тәртібін сақтауы тиіс. Дегенмен Жапония келісім шарттары бар өзге елдердің кәсіпкерлерін қабылдай береді. Венгрияда халықты жаппай вакцинациялау науқаны басталып кетті. Бірінші болып Pfizer компаниясының вакцинасын денсаулық сақтау саласының мамандары егілетін болды. Айта кету керек, медициналық мекемелерге бұл вакцинаны полиция күзетіп жеткізген, оның мөлшері 5 мың адамға жетеді. Пандемия басталғалы Венгрияда коронавирусты 300 мыңнан аса адам жұқтырып, 9 мыңы қайтыс болды. Қазір ауруханаларда 6 мыңнан аса науқас емделіп жатыр. Таиландта коронавирусқа шалдыққан науқастарға арналған дала госпиталі ашылды. Оны соңғы бір аптада 1,5 мыңнан аса науқас анықталған базардың қасында тұрған. 30 орындық ауруханада мамандар күні-түні жұмыс істейді. Науқастардың көбі көршілес Мьянмадан келген еңбек мигранттары. Айта кету керек, бұл елде коронавирусты жұқтырған адамдар саны 120 мыңнан асып кетті. Израильде мыңдаған тұрғын үкіметке қарсы кезекті наразылық акциясына шықты. Халық ел премьер-министрі Биньямин Таньяхуды сыбайлас жемқорлыққа барды деп айыптап отыр. Сонымен қатар үкімет коронавирустық пандемияға қарсы тиісті шараларды дер кезінде қолға алмай, эпидемиологиялық ахуалды бақылаудан шығарып алды деп наразы. Осылайша наразы топ премьер-министрдің резиденциясының жанына жиналып, оның отставкаға кетуін талап етті. Айта кетейік, қазір Израильде осымен 3-ші рет локдаун режимі енгізілген. Соңғы ресми ақпарат бойынша 9 миллионға жуық халқы бар бұл елде. 394 мың адам індет ілмегіне іліккен. 3186 науқас қайтыс болды. Үкімет халықты мүлдем ойламайды. Парақор шенеуніктер кесірінен елдің жағдайы нашарлап кетті.
біз демократияны сақтап қалғымыз келеді. Сондықтан үкіметке қарсы наразылық акциясына шығып жатырмыз. Ал Үндістанда теріс нәтижелі ПТР-тестерін саудалаған алаяқтар топ ұсталды. Өз айласын іске асыру үшін әбден дайындалғандар әр тесті 60 еуродан сатып келген. Жет адамнан тұратыны бұл топ қазір қамауда, бірақ полицейлер нақты қанша адамның осы қызмет түрін пайдаланған біле алмай отыр. Олардың қандай мақсатпен тест сатып алғандары да әзірге белгісіз. Денсаулық туралы анықтама қымбат. Үндістанда осындай ұранмен жұмыс істеген бір топ алаяқ ұсталды. Айтуларынша, олар уақыты тегеле ұсталып қаламау деген ойды шетке сырып, қорқуды білмей келген. Алаяқтардың есіргені сонша, олар жұмыс қойын іске асыру үшін бағаналарға хабарландырулар іле бастаған. Тест бағасы әр елді мекенге байланысты өзгеріп отырған. Орташа есеппен алғанда 60 евро тұрады. Бірақ клиент дәулетті болып көрінсе, тестілеу бағасы бірден 3 есе қымбаттап отырған. Тіпті 400 евроға жасалған кездерде болған көрінеді. Осы бір алаяқтық схеманы пандемия кезінде тұрақты табысынан айрылып қалған 34 жастағы бизнесмен ойлап тапқан. Бір күні ол танысымен кездесіп қалады. Әңгіме барысында әлгі таныс тестілеуден өтуге еш уақыты жоғын айтып, дайын тесті қанша тұрса да сатып алуға әзір екенін жеткізген. Алаяқтық жасау идеясы осыдан туған. Оның үстіне әлгі арамзаның бір досы пульмонолог болып жұмыс істеп жүрген. Сөйтіп ол аққалаты досын үлкен пайдаға, қомақты қаржыға кенелесін деп алдап соғып алаяқтыққа көндіреді. Дәргер өзінің сыбайластарына тек анықтама толтыруға қажетті бланктермен тестерді жеткізіп тұру керек болған. Бірте-бірте ақшаның дәмін сезген ол өзіне назар аудартпау үшін бұл іске өзге емханалардағы әріптестерін тарта бастайды. Сөйтіп түрлі сылтаумен дайын тестерге қол жеткізуге тырысқан. Қазір біз соңғы айлардағы ең ауқымды операциялардың бірін жүргізіп жатырмыз. Сондықтан сатып алушылардың барлығын анықтау маңызды. Қамауға алынғандар соңғы екі айда жұмыс өте қызу болды дейді. Бірақ нақты қанша клиенттің болғанын айта алмай отыр. Айтуларынша, олардың саны бірнеше жүзден асады. Осыншама адамның қазір қайда жүргенімен олардың теріс нәтижелі тесті не үшін сатып алғандарын анықтау маңызды болып отыр. Полицейлердің дерегінше алаяқтардың көмегіне бас аяғы 480 үндіс жүгінген. Алайда осы уақытқа дейін олардың тек 20-сы ғана табылған. Бәрі бұл тестерді шетелге шығу үшін жасапты. Сол кезде осы азаматтардың вирус жұқтырып-жұқтырмағанын анықтау үшін қазір мамандар тексеріс жүргізіп жатыр. Ал алаяқтардың тағдырына келер болсақ, олардың бәрі қамауда. Жуырда ресми айып тағылады деп күтілуде. Нью-Дели прокуратурасының айтуынша, бұл іс ұлттық қауіпсіздікке қауіп келтіру ретінде бағаланады. Шынар Асанғыз, Алексей Радионов, Устат Рахман, Хабар 24, Үндістан. Хабарымызды жалғастырамыз. Қарағанды облысының Жаңарқа ауданында тұратын 38 отбасы жаңа жылды жаңа үйде қарсы алатын болды. Ұзақ жыл кезегін күткен көпбалалы және аз қамтылған отбасыларына пәтер кілттері тапсырылды. Тұрғын үйлер нұрлы жер бағдарламасы бойынша салынған. Бұл мақсатқа қазынадан 117 миллион теңге қаржы бөлінген. Айта кету керек, биыл бірінші рет ауданда көпқабатты үйлерден бөлек екі жанұяға арналған 7 жер үй бой көтерді. Әрқайсының аумағы орташа есеппен 80 шаршы метрден асады. Бөлмелері кең, заман талабына сай жасалған. Жыл соңына дейін тағы 48 отбасына пәтер берілмек. Қазіргі күні Жаңарқа ауданы бойынша 500-ден астам адам үй кезегінде тұр. Өте қуаныштымын, ризамын. Бүгін осы мереке қарсаңында бізге тамаша сыйлық сыйлап отқанына көптен күткен арманымыз орындалды. Мейірімділік күні Петропавлда қылмыстық атқару жүйесінің қызметкерлері осындай атаумен кезекті қайырымдылық акциясын ұйымдастырды. Бұл жолы еріктілер қатарынан табылғандар қан тапсырып, көмекке мұқтаж жандарға септігін тигізді. Сондай-ақ жаңа жыл мерекесі қарсаңында балаларға тарту жасады. Бұл Петропавлдағы қан тапсыру орталығы. Қылмыстық атқару жүйесінің мамандары таңсәріден жұмысқа емес осында ағылды. Ондағы мақсат қан тапсырып өзгеге өмір сыйлау. Сдать кровь, чтобы она помогла. Донор болу сауапты іс. Осы арқылы ертен біреуге көмектесу мүмкін ғой. Өзім 2017 жылдан бері тұрақты түрде қан тапсырып тұрамын.
Акция аясында волонтерлар 90 жастағы Анатолий Плетухинге де қолғабыс етті. Еріктілер қарияның қар басқан ауласын тазалап берді. Жақсылық жасап жүргендердің қатарында шалыс басып мерзімнен бұрын босап шыққандар да бар. Каждую неделю уезжаем. Әр апта сайын осылай көмекке келіп тұрамыз, қар тазалаймыз, отын, көмір тасиымыз, кейде дүкеннен қажетті деген дүниелермен азық-түліктерін әкеп береміз. Балаларым Ресейде, карантин, келе алмай жүр. Ауланы қардан аршу жалғыз өзіме әрине қиын. Міне жігіттер бар шаруаны 15-20 минутта атқарып берді. Данная благотворительная работа. Ұжыммен ақылдаса келе тағы бір акция ұйымдастырайық деп шештік. Жалпы волонтер жылында біздің қызметкерлер 65 литр қан тапсырған екен. 50-ден астам отбасыға түрлі көмек көрсеттік. Пандемияның бірінші толқыны кезінде де біз еріктілер қатарынан табылдық. Қайырымдылық жасасаң қайырын өзің көресің дейді. Сондықтан сала мамандары бұл істі келер жылы да жалғастырмақ ниетте. Самат Қайырденұлы, Руслан Алиев, Петропавл, Хабар 24. Түркияда Абай Құнанбайұлының құрметіне тағы бір саябақ ашылды. Ғалымдар атты мұражайды арнайы бөлме таныстырылды. Ұлы ақынның 175 жылдық мерейтойына арналған іс-шараға барып қайтқан арнамыздың меншікті тілшісі Меруерт Қанағат жалғастырады. Анадолыны аралаған адам қазақтың көрнекті тұлғаларының есімі берілген саябақ, даңғылмен көшені кездестіретіні сөзсіз. Соңғы жылдарда олардың саны едәуір артқан. Тағы бір осындай мекен Месопотамия өркениетінің орталығы Эскелетте бой көтерді. Түріктің ең беделді 12 ғалымының мұражайында бұдан былай Абай Құнанбайұлының да бөлмесі ашық. Еліміздің елшілігімен шаһар мэриясының бастамасымен ашылған мұражай қаланың қақ ортасында орналасқан. Түркияның Чорум провинциясының тұрғындары мен қонақтары енді ғалымдар мұражайында Абайдың өмірі мен шығармалары туралы толықтан салады. Түріктің белгілі тарихи мекемесінде қазақтың кемеңгер ақынның балауыз мүсіні мен түрік тіліне аударылған туындылары қойылған. Гиперреалистік мүсінді түріктің екі шебері екі айдың ішінде жасап шыққан. Бұға дейін 60-қа жуық көрме дайындаған шеберлер ұлы ойшылдың мүсінін жасамас бұрын ақынның өмірі мен шығармашылығы туралы бірнеше ай бойы оқып зерттеген екен. Şimdi heykelini yapmadan önce bir hayat hikayesini biz okuyoruz. Балауыз мүсінді жасар алдында ақынның шығармашылығы мен өмірі туралы оқыдық. Себебі суретке қарап жасаудың өзі жеткіліксіз. Оның бет әлпеті мен көзқарасын нақты беруіміз керек. Сосын азиат типті мүсінді алғаш рет жасадық. Өзімізге де қызық болды. Көз жанарын бірнеше апта бойы іздестірдік. Себебі нарықтағы көздер әрі болды. Мұндай тұлғаларды жасау үлкен жауапкершілік. Сондықтан күні-түні төрткісі туындыны бұл күнге жеткізуге тырыстық. Абайдың гиперреалистік мүсіні бұған дейін бірнеше рет еліміздің шеберлері жасаған, ал шетелде тұңғыш рет Түркияда таныстырылып отыр. Сондай-ақ Эскелетте Абай атындағы серуенге және жайлы демалысқа арналған жаңа қоғамдық орын пайда болды. Саябақта Абай туралы ақпарат жазылған ескерткіш тақтасы қойылып, екі жағына Қазақстан мен Түркия байрағы орнатылды. Жалпы бүгінгі ашылудың негізгі ерекшелігі, біз осыған дейін Түркияның көптеген провинцияларында, оның ішінде Стамбул, Түркияның елордасы Анкара, Егей аумағында Абай көшелері, даңғылдары, парктері ашылды. Бұдан бұрын да ашылды, биыл ашылды. Бірақ бұл жердегі ерекшелік алғаш рет осы Түркияның Месопотамия деген өркениетінің бір орталығы болатын мына Чорум Эскелеп елді мекенінде ашып отырмыз. Ады Ататүрк орман чипли. Ататүрк бізім үшін. Саябақты Ататүрк атындағы орман шаруашылық фазендасы территориясында аштық. Кезінде ұлы көсеміздің өзі бұл жерді түрік халқына тарту еткен. Ататүрк еліміздің негізін қалаған көшбасшымыз. Сондықтан қазақтың ақиық ақынына осы жерді лайық деп таптық. Бұл екі халықтың достығының нышаны болсын. Осында келген жұрт Абайды танып, тақташадағы шығармалармен таныссын. Түркияда Абайдың 175 жылдығына арналған шаралар мұнымен шектелмейді. Алдағы күндерде Анкараның Гөлбаш ауданында тағы бір даңғыл ашылып, Ыстамбұлдың ірі алаңының біріне Абайдың есімі берілмек. Меруерт Қанағат, Көкәлпі Ямен, Түркиядан. Әзірге айтарымыз осы, назарларыңызға рахмет.